Шымкент қаласында Түркия Республикасының құрметті консулдығы ашылды. Мұндай байланыс енді екі елдің арасындағы бауырластық және достық қарым-қатынасты нығайтумен бірге сауда-экономикалық қатынастарды арттыра түспек. Құрметті консулдықтың мақсаты ел туризмінің дамуына ықпал ету, сондай-ақ сауда-саттықты көбейтіп, кәсіпкерлік, өнеркәсіп салаларында бірлескен жобаларды жүзеге асыру. Мүкәммел қардештік бағалары бар. Екі ел арасында ерекше достық, бауырластық, қарым-қатынас қалыптасқан. Біздің Шымкент шаһарына келуіміздің негізгі себебі сол байланысты одан әрі нығайту. Жақын арада біз Түркістан қаласынан да консулдығымызды ашуды жоспарлап отырмыз. Түркия Республикасының сыртқы істер министрі сапар аясында түркі жұртына танымал ақын, сопылық поэзияның өкілі Яссауидің рухани шәкірті Юнус Эмренің ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Екі жақты кездесу барысында Шымкент қаласының әкімі Қазақстан мен Түркия президенттерінің жыл сайынғы кездесуі достық пен мемлекетаралық қатынастарды одан әрі нығайтуға негіз болатынын айтты. Қазақ-түрік достығының дәлелі ретінде Шымкент қаласының Измир, Ескі Шақар, Адана қалаларымен достық байланыс орнатуын атап өтуге болады. Түркия сыртқы істер министрі Шымкентке сапар аясында қала әкімінің қатысуымен жергілікті бизнес өкілдерімен кездесу өткізді. Онда сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық ынтымақтастықты дамыту мәселелері талқыланды. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.